СМС кімнен екен? Айлық деген сұлу қыздан ғой. Рас па? Я, рас. Жан, кеше әлеуметтік желіден әдемі көйлек көрген едім. Аса қымбатта тұрмай, алайықшы. Ой, қымбат емесінді білем ғой сені. Ту, Жан, алайықшы. Сен көйлегіңді қоя тұр. Ағайын туыстарымды сағындым. Ет асып дастархан жайсаңшы. Мен оларға қоңырау шалып шақыра берейін. Бас қосып алғалы да біраз болып еді. Мейлі, келе берсін. Құдай қаласа бір мәнісі болар. Азында ерте тұруым керек еді. Жатайын. Осының ағайтеуір туған туысқандары бітпейді. Мен бәрібір сол көйлекті алам. Қонақтарға дастархан дайын ба? Туыстар кәс кеп қалады. Ештен әзірлеген жоқпын. Бөтен емес, жақындарыңыз ғой. Үйде не бар, соны жей салады да. Бірдеңе дайындамайтын болсан, неге кеш айтпадың? Кәс кеп қалады. Енді не істейміз? Оларға қоңырау шалып, келмесін деп айтыңыз. Бітті сонымен. Бөтен емес, туған туысқандарыңыз ғой. Сүннет деген ойдамын. Саған сөзімді қорғылғым келмейді. Алла кешірсін сені. Ашық кіре бер. Ашық дедім ғой. Қызым. Пап, мам, қалайсыздар? Ой, аман есен. Күйеу бала қайда? Қазір бір жерге шығып кеткен еді. Кел, отырыңыздар. Мынаны қоя сал. Кеше өзі қонаққа шақырып, енді өзі жоқ болғанын қызық болды. Сіздер отыра тұрыңыздар. Мен қазір шай құйып келем. Үйдегі барымен жақындарымды күте алмаймын. Жоқ, оларға тура келмейді. Күйеуімнің туыстары болғанда бір мәнісі болар еді. Бірақ өз туыстарым емес. Қалайша өз туыстарыма көрімсіз дастархан жай алам? Да. Алло. Неге үйге менің туыстарымды шақырғаныңызды айтпадыңыз? Сен туыстарым мен менің туыстарымның екеуінің не айырмашылығы бар? Өтінем сізден. Дастарханға қоятын үйде ештеңе жоқ. Ештеңе даярлаған жоқпын. Дайын тамақ сатып ала келіңізші. Мен қазір үйден ұзақтамын. Сосын олар бөтен емес. Сенің туыстарың. Менің туыстарыма бермекші болған үйдегі бар нәрсемен оларды да қонақ ет. Бұл саған өмірлік сабақ болсын. Менің де туыстарымды құрметтеуді үйрет.